үкіметте су тасқыны кезінде анықталған төтенше жағдайларда туындайтын мәселелер талданып талқыланды үкімет басшысының орынбасары қанат бозымбаев халық пен бизнес иелеріне залалды өтеу кезінде кездескен мәселелерге тоқталды қаржы төтенше жағдайлар сонымен қатар еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрліктеріне зардап шеккендерге өтемақы төлеу тәртібін қайта қарауды тапсырды сонымен қатар кеңесте үш айтқан назар аудару қажеттілігі айтылды төтенше жағдай кезінде жедел әрекет ету үшін республикалық және өңірлік өкілеттігін кеңейту техника мен жабдықтарды тасымалдау сондай ақ табиғи апаттар кезінде мүлікті сақтандыру